16 жасқа толған балаларға арналған. Тәуелсіздік ащы термен келген тәтті жеңіс. Міне, 30 жыл болды біз кезінде бабаларымыз арман қылған тәуелсіз елде тұрамыз. Бұл уақыт тарих үшін көпте емес, азда емес. Осы уақыт ішінде еліміз біраз қиындық теңсеріп, дамудың даңғыл жолына түсті. Әлемдік саяси аренада өзін мойындатты. Бүгін біз тәуелсіз еліміздің қалыптасуы жолында аянбай еңбек еткен бірқатар аға буын өкілдерімен, олардың бүгінгі ізбасарларын студия төріне шақырып, әңгіме дүкен құрғалы отырмыз. Армысыз ардақты ағайын, тікелей эфирде өмірдің өзі ток-шоуы және оның тізгіншісі мен Дәулетхан Мұратұлы. Құрметті студия қонақтары, қош келдіңіздер. Уақыт бөліп келгендеріңізге өз атымнан алғыс білдіремін. Мына еліміздің қастерлі мерекесі, тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Осы тәуелсіздік мерекенің қарсаңында жүздесіп отырмыз. Алдымен әңгіменің алқисасын арнайы сюжеттен бастасақ деп отырмын. Экранға зер салайық. Артқа тастаған 30 жылдың ішінде бір мемлекетке жетерлік іс тындырылды және жүзеге асырылды. Экономикалық жағдайымыз жақсарып, әл-ауқатымыз өсті. Қазақ мектептері мен балабақшалар саны артты. Білім мен денсаулық саласына аса мән берілді. Өзге елдермен қарым-қатынасымыз жақсарып, саяси және мәдени қатынастарда үдей түсті. Осының бәрі тәуелсіз елдің мақтанышы деуге болады. Ал осыдан 30 жыл бұрын тәуелсіздік алған алғашқы жылдардағы жағдай қандай еді? Ел кезінде КСРО қирандысынан қалған қордалып проблемалармен бетпе-бет келіп, егемендік екіұшты болған жағдаяттарға тап болды. Мұның бәрі бүгінгі күні кешегі тарих болып, жадыда тұр. Өте шыққан 30 жылды мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев шартты түрде 3-10 жылдыққа бөліп қарастырды. Бұл 10 жылдықтардың әрқайсысы ғасырдың жүгін арқалап тұр. Оның алғашқысын Қазақстанның іргетасын қалау, екіншісін елдің керегесін кеңейту, үшіншісін мерейлі мемлекетке айналдыру кезеңі деп бейнелейді. Алғашқы 10 жыл қалыптасу кезеңі. Айтулы уақыт ел және елбасы үшін сындарлы уақыт болды. Ертеңіне күдікпен қарап, абдырап қалған елді тығырықтан алып шығу жолында бірқатар тәуекелдер жасалды. Соның бірегейі ол ел астанасының арқа төсіне қоныс аудару еді. Тәуекел түбі желғайық, еткен еңбек төккен тер өз жемісін беріп, еліміз жаңа ғасырдың парағын ашты. 2000 жылдар жаңа Қазақстанның екінші 10 жылдығының бастауы. Бұл жылдары елімізді әлем тани бастады. Сыртқы елдермен қарым-қатынасымыз нығайып, бірқатар әлемдік көшбасшы компаниялар біздің елмен жұмыс жасауға ынта білдірді. Бұл біздің экономикамыз үшін жаңа серпін еді. Сол компаниялардың бірқатары біздің Сыр өңіріне де келді. Қойнауымыздағы қара алтынды өңдеп, өндіру жолында шетелдік мықты мамандар қызмет етіп, біздің мамандармен тәжірибе алмасты. Соның арқасында облыста осы саланың бірқатар білікті мамандары шыңдалды. Біршама жұмыс орындары ашылып, халықтың әл-ауқаты жөнделе бастады. Үшінші 10 жылдық жаңа Қазақстанның әлемдік саяси аренада ойып тұрып орын алған жылдары деуге толық негіз бар. Өйткені соңғы 10 жылдағы спорт, мәдениет, ғылым мен білім саласында елдің жеткен жетістігі орасан. Бір ғана Сыр өңірінің өзінде білім мен ғылым, спорт пен мәдениет бойынша бірқатар байрақты бәсекелерде ел мерейін үстем етіп жүрген жандар қаншама. Мұның барлығы сайып келгенде, ел басының ел еңсесін тіктеген тұста болашаққа жоспарлаған бағдарламалар мен стратегияларының дұрыстығы. Биыл қастерлі тәуелсіздігімізге 30 жыл. Бұл орда бұзар шағына жетіп, кемелденген ер азаматтың жасы. Оң мен солын танып, 30-дан асқан азаматтың атқарар шаруасы қыруар екені сөзсіз. Демек, біздің жас, шекарасы шегенделіп, экономикасы тұрақталған еліміздің де әлі де болса атқарар шаруасы қыруар. Иә, расымен жаңа сюжетті айтып өткендей, 30 жыл біздің тарих үшін азда емес, көпте емес дей тұрғанмен 30 жылдың ішінде кезең-кезеңмен әр 10 жылдықты алып қарайтын болсақ, расымен қаншама қиындықты еңсеріп, қазіргі күні үлкен еңселі елге айналып отқан жайымыз бар. Енді әңгіменің алқисасын Айкүл апай өзіңізден бастасам деп отырмын. Бір жағы әріптес ретінде, бір жағы біздің арқа сүйер аға буын өкілі ретінде өзіңізден бастайын. Жалпы 30 жыл бұрын, осы 91 жылы облыста осы телевидениенің құрылған шағында микрофонның тізгінде, эфирінің тізгінде өздеріңіз жүрдіңіздер. Сол кезде қаншама саяси сұхбаттар құрылды, қанша ауыл аймақтарладыңыздар.
сол кездегі енді инфрақұрылымын ауыл аймақтың, былай айтқан кезде қаланың инфрақұрылымын қазіргі деңгеймен салыстырмалы түрде бір айтып бере аласыз ба? Қаншалықты өзгердік, қаншалықты векторымыз өзгеріп, еңсеміз тіктелді? Енді әрине үлкен өзгеріс болды. 90 жылдары елдің бағыты да өзгерді, заман да өзгерді, қоғамдық қатынастар да өзгерді. Мен айтар едім, енді сол уақыттағы біздің буын және бізден үлкен буын, аға буын осы тәуелсіздігіміздің ақ таңын үлкен қауіппен десек те болады. Күдікпен қарсы алдық. Уайымдадық, қалай болады дедік, өйткені сол кездегі мына жекешелендіру саясаты бар, тағы да жаңа қоғамның өзгерістері бар, енді үлкен елдік дамудағы бір үлкен қатерлі кезең деп айтуға болады. Аяғымыздан тұра алар ма едік, тұра алмас па едік. Сол бір сындарлы шақта журналистер өте үлкен жұмыс жасады. Және журналистердің атқарған сол кездегі қызметі ол идеологтармен тең еді. Неге? Өйткені мынау 70 жыл өмір сүрген, 70 жыл біздің санамызға сіңген коммунистік идеологиядан жаңа заманның тәуелсіз елдің, тәуелсіз еркін азат қазақ елінің идеологиясын қандай боларын ешкім білген жоқ. Иә, алаш арыстарының армандаған, бабаларымыздың армандаған тәуелсіздігін біз білеміз, хабарымыз бар, азаттықтың не екенін білеміз, бірақ мынау идеологиялық тұрғыдан алып қарағанда мына елдің рухын көтеретін, елдің келесі алдағы күндерге, ол кезде күннің өзі есептелінетін, алдағы күндерге, алдағы жылдарға қалай болады деген уақытта осы журналистер қалың жұрттың санасына сілкініш жасап, жүректеріне бір не дейміз, орнықтылық алып келіп, жалпы халыққа үміт ұялатты ол журналистер. Яғни журналистердің айғай шусыз, даудамайсыз, осы елде болып жатқан үлкен өзгерістерді, қиын жағдайларды тігісін жатқызып, болып жатқан жаңалықтарға үміт артқызып, халықты алға сүйреген журналистер деп ойлайым. Өткен ол уақытта қарап отырсаңыз, шерге ас болған жоқ, карточка болды, керге киім болған жоқ, Қытайдың жаңғы, не дейді, сапасыз жаңағыдай кустарын дейді ғой, сондай дайындалған киімдеріне қол жеткеніне мәз болды қазақ, мысалға. Сол кезде мен бір нәрсені айтар едім, сондай бір қиын шақта осы біздің телевидениенің атқарған ролі орасан болды. Ол қандай нәрсе? Мысалға, Қарабалаев сол уақытта 90-шы жылдары елдің абдыраған шағында продюсерлік жұмысты қолға алды. Ол мынау сырсаңлақтар есіңізде болар. Сырсаңлақтары, әнші балапан, сол сияқты қойылымдық, концерттік бағдарламаларды жолға қойып, соныменен елдің абдыраған, уайымдаған, ертеңінен үмітін үзіңкіреп отырған халықты жаңағыдай жақсылықпенен, жарқын әндермен, жарқын болашаққа бір үмітін оятты, рухын оятты. Мәселен, бұл да бір үлкен жоба болды. Өйткені шынын айтқанда дәл сол уақытта біздің өзіміздің жағдайымыз мәз болған жоқ. Телевидение енді ашылып жатты. Біздің құрал жабдықтарымыз өте ескі болды. Мамандарымыз да жетіскен жоқ. Қазіргі интернет жоқ дейсің ғой кезде. Ол кезде интернет жоқ. Интернеттен бұрын енді көп нәрсе болған жоқ. Осы мына студияда мәселен жылу болған жоқ. Мына бәкеңдер талай келді студиямызға. Дірдек қағып отырамыз. Бұл кісілер енді ішіне мынандай свитерін киіп келеді, жемпірін. Ал біз осылай отырдық. -25-те осылай отырдық. Тікелей эфир жүргізу керек. Тікелей эфир ол кезде. Аузымызда бу бұрқырап. Иә, сонда мен эфирден шыққаннан кейін туыстарымнан сұрайтынмын, мен дірілдеп отырғанын білінді ма? Көрінді ма деп. Одан кейін мысалға сараптамалық бағдарламаны 10 жыл тікелей эфирде сол суық жағы студияда өткіздім. Сонда мына кітапқа да жаздым мен, мына бастың сүйегі сықырлайды екен. Сол бастың сүйегі сықырлап тұратын. Суықтан. Сонда операторға, режиссерға айтам, мен қолымды алмаңдар деймін, өйткені қол қарысып қалады былай. Мен дауысым дірілдетпеуім керек, тоңып отырған байқатпауым керек.
сонтан ана қол деген қарсып қалады, соны Нұрлыбек қолымда ана не деген жазатын беріп, ана қарсып қалған сонша. Сондықтан ол кезде дәл біздің басымызда өткен жағдай бүкіл халықтың басында болды. Я оңай ештеңе, не нәрсені де бастау қиын. Осы қазақ журналистикасының, тәуелсіз еліміздің қазақ журналистикасын қалыптастырған бізге дейінгі ағаларменен біздің буын. Өйткені советтік идеологияменен анау КПСС-тің жоспарлы экономикасын айтып қалған Брежневтің атыменен мақала атымен міндетті түрде басталатында кез келген жазба, ол сіз білесіз қой енді партқызметкер болдыңыз, жаңағы күрші болдыңыздар дегенде, сондай санадан біз арылуымыз керек болды, аз уақытта арылуымыз керек болды. Оған біріншіден біздің тез арылуымызға, ұлттық мәселелерге бет бұруымызға, халықты ұлттық құндылықтарға, я, ұлттық рухқа шақыруымызға ең бірінші себеп болғаны біздің біріншіден қайта құру кезеңіндегі арыстарымыздың қайтып келуі еді. Және сол студенттік кездегі сол алаш арыстарын көзін көрген ұстаздар болды ғой. Солардан жасырын сұрайтын біз. Неге мына кісілер 37-ші жылы қырылып қалды? Сонда біреу айтады, біреу айтпайды. Айтпайтындар айтатын. Өзі ана қазіргі Жүргенов академиясы, ол кезде біздің бас корпусымыз болды. Журналистер сонда оқыдық. Сонда ол кісілер айтатын. Ол туралы сіздер подвалдан сұраңыздар. Подвалдың қабырғасынан сұраңыздар деп айтатын. Сөйтсек, сол подвалдың қабырғасы, қабырғалары куә екен ғой біздің сәкендердің. Сәкендерді қалай қинағаны, қандай жауап алғандарына сол подвалдың қабырғалары куә екен. Мінекей, сондай рухпенен біз журналистер қазақ баспасөзін, тәуелсіз елдің қазақ баспасөзін қалыптастыруға үлес қостық деп ойлаймын. Және осы қазақ елінің идеологиясын қалыптастыруға үлес қостық. Өйткені осы күнге дейін, байқасаңыз, осы күнге дейін 30 жылдың ішінде әлі де идеологтар біздерміз. Жұмыс жасап келе жатырмыз. Иә, жұмыс жасап. Тағы бір айта кететін нәрсе, мысалға 97-ші жылы ғой, бірінші жолдаудың болғаны. 97-ші жылдан бастап елбасының соңғы жолдауына дейін ішіндегі тапсырма міндеттерден басқа біз журналистер, сарапшы журналистер оның ішіндегі астарын аршы білдік. Елбасы не айтқысы келіп отыр? Қазақ елі болайық деді мысалға, иә? Бірақ соны іліп алып кеткен зиялы қауым бола қоймады. Ол бір компанияға айналдырып жібердік. Мәселе, ол кезде мүмкін біздің бас идеологтарымыз дұрыс жұмыс істемеді ме, білмеймін. Бірақ журналистер өздерінің миссиясын орындады. Сол елбасының жолдауының ішіндегі халыққа не керек? Тапсырма міндеттер ол орындалады. Оны айтамыз, оны титрмен береміз. Бірақ соның ішіндегі ана елбасының айтқысы келген мегзеп отырған мәселелердің бәрін аршып журналистер көрсете білді. Түсінікті. Енді әңгіменің арнасын Азия апай өзіңізге бұрсақ деп отырмын. Жалпы тарихтың қай кезеңіне көз жүгіртсек те кез келген елдің саяси дамуында болсын, рухани дамуында болсын, әйел азаматтарының атқарар рөлі ерекше. Осы тұрғыда өзіңізді атап өте аламыз. Өйткені сол 90-шы жылдары ауылды басқардыңыз, сонан қалды аудандық мәслихат депутаты болдыңыз, халық қалаулысы болдыңыз. Сол кездегі енді өзіңіз кезінде басқарған ауыл мен қазіргі кезеңдегі ауылдардың бір арақашықтығында қандай өзгерістер бар? Даму прогресс қандай қазіргі? Атап өтсеңіз, 30 жылда не өзгерді деп ойлайсыз? Иә, шындығында тәуелсіздік алған жылдары көптеген қиыншылық болды ғой. Мен енді өзім сол тәуелсіздік алғаннан бері қарай қатар осы Сунағат ауылдық округін басқарғаныма мен қуанамын. Ел халықтың сол кездегі қиналғанын көрдім. Дүкендерде тамақтың болмағанын көрдім. Бір килограмм, жарты килограммда қантты береді, кезекке қояды. Басқа өнімдердің барлығында кезекке қойып, сондай халық алтайлап айлық алмаған кезі болды. Зейнетақыны алмаған кезі болды. Сол зейнетақыны алып келетін кезде почтада алып келетін автокөлік жоқ. Біз өзіміз машинемен барып, соны ықтияттап, ақшасын алып келіп, елге, халыққа өзіміз кезекке қойып, таратып беріп жүрдік. Әкеген ақша барлық пенсионерлерге жетпейді. Бір кегенде бір 100 пенсионер алады, екінші кегенде тағы бір сондай 100 пенсионер алады, сондай қылып
со қиындықтың бәрін көрдік. Қазір мына енді Батыс Европа, Батыс Қытай жолы салынды. Сол кездерде жолмен қатынайтын автокөліктің барлық тоқтады. Осы Қызылордадан ауылға дейін баратын студенттер екі ортаға қатынай алмай, сол ауылға да бара алмай қалған кезі болды. Жастар мысалы үйлене алмады, сол кезде ойлады, ойпырмай осылай кете берер ме екен, бұл жағдай не болар екен деп. Күдік басым болды. Күдік басым болды. Бірақ дегенде сол елбасының бізге елге халыққа берген сөзі, одан кейін елдің шыдамдылығы, төзімділігі, халықтың ауыз біршілігі сол қиындықтан алып шығуға сеп болды деп ойлаймын. Әрине ауылдық округті 1994 жылы әкімдік құрылғаннан кейін әкім болып басқардым. 92 жылы ауылдық кеңестің төрайымы болдым. Әрине ауылдық кеңесте тарады бір кезде. Үш ай, төрт айлап айлықсыз сол құжаттарымызды буып түйіп отырдық. Енді 95 жылдан 94 жылдан бастап қаржының да мазасы болмады. Сол кезде есімнен кетпейтіні, біздің еңбек ауылымызда 120 сомға бір медициналық пункт салдық. Соны ауылдың адамдарын қуанғанын көрсеңіз. Бәленбай жыл Совет үкіметі орнаған кезде біз осы медпунктке қол жеткізсамап едік. Бүгін тәуелсіздік алған жылы қол жеткізіп қой сол кезде деп қуанғаны әлі есімде. Әзір енді қазір қарасаңыз сол ауылдың өзінен заман талабына сай үлкен медициналық пункт салынды. 100-ге жетпейтін халқы бар сол ауылдан 100 орындық жаңа талапқа сай ішінің барлық жабдықталған мектеп салынды. Және өзімнің осы Сунағат ауылдық округінде 600 орындық мектеп салынды. Екпінді ауылында 200 орындық мектеп салынды. Мен айтар едім енді сол қиындықтың барлығы артта қалды. Сол жылдары енді қол жеткізілмеген ауыз суға қол жеткізілді. Қазір көшелер асфальттанды, жарықтар орнатылды. Тәуелсіздік алғаннан кейін балабақшалар жабылып қалды, кітапханалар жабылды, клубтар жабылды. 2005 жылы соның барлығын қайтадан ашып, жабылып қалған балабақшаны да аштық, клубты да аштық, кітапхананы қайтадан қалпына келтірдік. Балалардың ойын алаңдары салынды, жарық жүргізіліп, ауыз су тартылды. Қазір енді не дейміз енді? Қазір халықтың барлығы үйлеріне ауыз су кіргізіп, жылы су бар үйінде. Қалаға жетпесек те, қалаға тең дәрежеде ауылдың адамдарының өз өмір сүріп отырған жағдай бар. Бұл бір тәуелсіздіктің жетістігі деп ауыз суды айтуға болады. Бұл әрине тәуелсіздіктің үлкен жетістігі деп айтуымызға болады. Енді ортамызда жаңа айтып отырсақ, 90 жылдың тоқырауы қиын келді деп. Расымен сол қиындықтың бірі осы өнер адамдарына да тигені рас, Бақытбай аға. Сол жылдары негізі бірақ халық өнер халықтыкі деген сөз бар ғой. Сол өнерді өлтірмей осы уақытқа дейін кейін ұрпақ қалып келіп жеткізген осы өнерге деген шынайы махаббатпен сахнаны босатпай қалдырған өзіңіз сияқты өнердің азаматтарының арқасында. Соның бірі өзіңіз. Сол заманды көрдіңіз, қазіргі заманда да мінекей ел үшін қалтқысыз қызмет етіп келесіз сахна үстінде. Жалпы сол 90 жылдың қиындығын кезіндегі өнер саласы қалай болды жалпы? Соны бір атап өте аласыз ба? Қазіргі жағдаймен салыстырып отырып. Қазір енді жағдай шүкір. Мен айтар едім, шын өнер түсінген адамдар ғана сол кезде театрда қалды. Жаңа Азияда айтқандай айтып отқандай 94-95 жылдары 6 ай, 7 ай айлықсыз өмір сүрген кезіміз болды. Бірақ сонда да біз халыққа қызмет істедік. Аудан, сапқоздарды аралап спектакльдерді қоямыз. Сонда қазір біреу сенсе, біреу сенбес, біз тегін ойнап жүрдік. Ертең егінді жинағаннан кейін орнына күріш береді, сонымен есептесет деп. Бірақ халықтың көңілін көтеру керек болды. Бірақ дәл сол кездегі заманда, мысалы, қазақ театрлары тек қазақи облыстарда ғана бар болды. Мына солтүстік облыстарда, мына батыстағы Орал, Ақтөбе облыстарында қазақ театрлары болған жоқ. Міне сол кездегі Назарбаевтың үлкен ерлігі Қазақстанның қазақтарын, орыс облыстарын қазақтандыру мәселесінің бірінші несі деп, орыс облыстарында айлық жоқ, сондай заман болып жатқанда қазақ театрларын ашты. Қазір бүкіл Қазақстанда Павлодарың, Петропавлың, Өскеменің, Қостанай, Көкшетау бәрінде де қазақ театры бар. Соның бәрі қазір өмір сүріп жатыр. Бұл біздің қазіргі саясатымызға қарасақ. Мысалы, Совет үкіметінің кезінде біз өзіміздің бір ойға алған спектаклімізді қоятын болсақ,
оған анау жоғарғы жақтан лицензия керек болады. Ал қазір біз өзіміздің Жалаңтөс Бахадур, Жан Ұзақ батырымыз, Бұқарбай батырымыз, солардың бәрін жарыққа шығарып жатырмыз. Соның бәрі тәуелсіздіктің арқасы. Соның арқасында міне қазір мына эпидемияның кезінде де ел қандай заманда болды, бірақ театр өлген жоқ. Біз 100 адам болсын спектакль қойып жүрдік. Халықтың театрды сағынғаны сондай, қазір 150 адамнан артық кіруге болмайды десем, театрдың есігін сындыруға бар. Билет жоқ, билет тапшы болып отыр дейсіз ғой соңында. Демек, халықтың көңілі, пейілі бәрі жақсы қазір. Өнер өлмейді. Өйткені өнерге деген елдің де басшылардың да көңіл қошы бөлек. Бүгін ғана, мысалы, Ерал Тоғжанов кино және театр қызметкерлерімен үлкен брифинг өткізді Астанада. Сонда айтылып отыр. Неге қазір балдарға жақын емес сериалдарды көрсете береміз? Неге өзіміздің ұлтымызға сәйкес ұлттық тәрбие беретіндер дүниені көрсетпейміз деп? Мысалы, мен айтар едім, түрік фильмдері біздің балдарға тәрбие беретін фильм емес. Ағасы әйелінің, інісінің әйелімен, інісі анандай, мынандай, кәрістің фильмдерін көрсем, үлкендерге деген құрмет. Ана ата-анаға өзінің деген құрметтері қандай керемет, ол тәрбие беретін. Сондай фильмдерді ғана түсірсе деймін, біздің қазіргі жастар. Мысалы, кеше ғана неше түрлі фильмдер түсіріліп жатыр біздің Қазақстанда. Соның үшеуі ғана дүниежүзілік прокатқа шыққан екен. Соның ішінде ең мықтысы мен айтар едім Томирис фильмі. Ақын Сатаевтың. Міне біздің қазағымыздың тарихын бәрін көрсететін. Міне қазіргі басшылар да, қазіргі жастар да осы өнерді, халықтың тарихын, өзіміздің ата-бабамыздың тарихын білу үшін сондай дүниелерге қызығу керек. Ал енді кешегі тоқырау заманында деп айтайық енді. 91-де егемендік алған кезімізде бүкіл байлық Қазақстанда болғанмен өсіріп өндіретін заводтардың бәрі Ресейде болды. Біз шынында да аштан қалатындай заман болды. Бірақ сол кезде Назарбаев еліне сенді, елі оған сенді, әйтеуір ол кісі өзінде, елінде, қазақты да, Қазақстанда да бүкіл дүниесіне таныта білді. Соның арқасында Құдайға шүкір қазір қазақтың театр өнерінде, кино өнерінде бүкіл дүниесінде аталып жүр. Сондықтан мен ойлаймын, қазіргі жастарға тәрбие, қазіргі жастарға тәрбие көп оқу керек, театрға бару керек. Бұлай салтанбай жүрісті қойып, рухани байлыққа ұмтылуымыз керек. Дұрыс айтасыз. Енді мен әңгіменің арнасын жаңа аға буын өкілдері сіздердің осы сол кездегі енді шынымен куәгерсіздер. Енді біз соңғы бергі жағындағы азаматтарымыз ғой. Енді сіздер сол қиындықты көріп өтсеңіздер, сол қиындықтан өткеннен кейінгі заманда өмір сүрген жастармыз. Бірақ дей тұрғанмен ортамызда осы Нұрекен келіп отыр. Осы сол 90-шы жылдарда жастық шағы өткен, одан қалды қазіргі таңда өзі ұстаз, шәкірттер білеп жатыр. Біз 30 жылдың тәуелсіздіктің үлкен жеңісінің бірі осы спорт, өнер деп жатырмыз, одан қалды осы ғылым саласы. Ғылым саласында да діттеген үлкен жеңістерге жетіп жатқандығымыз рас. Нұреке, өзіңізде қазір ғалымдарды тәрбиелеп жатырсыз, өзіңізде соңғы жаңалықтарыңыз осы Альцгеймер ауруына байланысты ауруын жеңіп шығатындай үлкен прогресс жасап жатырсыздар. Осы тұрғыда осы тәуелсіздіктің үлкен жеңісі ғылым деп жатырмыз. Осы ғылыми прогрессте қандай жетістіктеріміз бар, осы толтырып айтатын? Өзіңіз халықаралық біраз ұйымдармен мүшесіз, осы тұрғысын айтып өтсеңіз. Менде әріден қозғайын, жалпы тәуелсіздік алған бастапқы жылдарға келетін болсақ, кеңес үкіметі кезінде ғылымға ерекше көңіл бөлінген ғалымдардың жалақысы бірінші хатшының жалақысынан да жоғары болған ғылым докторының. Кейін енді тәуелсіздік алған кезде барлығымыз білеміз, тоқырау болды. Ел жаңа қадам бастаған кезде кезіндегі жаңа жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшкен кезде көп өндіріс орындары жабылып қалды. Ол өндіріс орны жабылған соң одан түсетін елге түсетін қаржында азаюы біздің ғылым саласында айналып өткен жоқ. Тәуелсіздік алған жылдың басында біздің елде 50 мың үстінде ғалым қызмет еткен. Сол ғалымдар елдің экономикасына, нақты ғылымдарға, техникалық ғылымдарға,
ауыл шаруашылық ғылымдарына келетін болса, елдің экономикасына жұмыс істеді. Ал мынау басқа да гуманитарлық ғылымдар, олардың идеологияға қызмет етіп, жақсы ғылыми жетістіктері практикада іске асып отты. Бірақ қазір кейіннен мынау тоқырау болуына байланысты біз көп деген ғалымдарымызды жоғалтып, 50 мыңнан 20 мыңға дейін азайып қалды. 20 мыңнан сәл асатын ғана. Енді ол неге алып келді? Ол қаржыландырудың төмендеуіне және ол кездегі алғашқы шыққан ғылым туралы заң мынау біздің әлемдік қоғамға, ғылыми қоғамға қосылуды қарастырылмаған тұғын. Біз өзіміздің сорпамызда қайнап жүретін тұғынбыз. Ал ғылым әрқашан да шекара болмау керек. Одан мемлекет ұлттан жоғары бүкіл әлемдік деңгейдегі ғылым бір-бірімен алмасып отыру керек. Сол себепті 2011 жылы Қазақстан өзінің жаңа ғылым туралы заңын қабылдады. Сол ғылым туралы заңда біздің ғалымдарымыз өзінің еңбектерін бүкіл әлемдік жүйелерге қосу үшін, солармен иық тірес бірге қызмет ету үшін Web of Science және Scopus деген базалар бар. Сол базалар бүкіл әлемдегі ғалымдардың шығар жариялаған жетістіктерін, соңғы жаңалықтарын жариялайтын базалар болып табылады. Сол жерге ғылыми өзінің еңбектерін жариялау керек. Сол кезде жарияландық болады, біздің еңбектермен шетелдіктер таниды, олардың еңбектерімен біз танимыз, бірақ біздің көп ғалымдарымыз тоқыраудың кезінде оларға бәсекеге қабілетті ғылыми жұмыстармен айналысуға мүмкіндігі тумады. Және осыдан кейін бізде жаңағы әртүрлі жобалар пайда болды. Ғылыми жобалар, оған қаржыландыру үшін өзінің басым бағыттары бар. Ол жерде геологияда, экологияда, химияда, инженерияда, медицинада, әлеуметтік ғылымдарда барлық бөлімдер бар. Соған ғалымдар өзінің зерттеулерін ұсынып, зерттеулерін ұсынғанда жаңағы базалармен танысып, өзінің жұмыстарын жетілдіріп, содан ұсынып, жобаларын ұсынғанда халықаралық эксперт, шетелдік эксперттер біздің ғылыми еңбектерімізді бағалап, солар баға беріп, содан қаржыландыру алуға мүмкіндік болды. Сол қаржыландыру алғанда оның есебінен біз шетелге шығуға мүмкіндігіміз бар. Одан бөлек әртүрлі гранттар, жоғары оқу орнының үздік оқытушысы, үздік жас ғалым, тағы да басқа әртүрлі осындай мемлекеттен қолдау болған арқасында біздер шетелде ғалымдармен танысуға мүмкіндік туды. Олардың қазіргі деңгейде қалай алдын қатарлы мемлекеттерін. Солармен таныса отырып, бізде олармен иық тіресетін деңгейге жеттік. Енді біздің қазақстандық жобалардан бөлек әр елдің жобасы бар, және мына Еуроодақтың, Американда жобалары бар. Оған да біз консорциум құрып, сол елдің ғалымдарымен өзіміздің ғылыми зерттеулерімізді ұсынуға мүмкіндік туды. Бұрын біз жаңағы темір жаңағы занавес дейді, железный занавес, соны қоршаудан бізде байланыс болмаған, мына тәуелсіздіктің арқасында біз солармен байланыс орнатылдық. Қазір біз мысалға осы Қызылорданың деңгейінде мына Еуропалық Еуроодақтың горизонт деген жобасы бар. Сол горизонт жобасына қатысып біз қаржыландыру алдық. Жаңа өзіңіз айтып отырған Альцгеймер және Паркинсон ауруларына қарсы күресу үшін жаңа әсер етуші заттарды алу бағытында жұмыс істеп жатырық. Бұл жерде енді біз тек қана өзіміз емес, ғылым тек қана бір саламен өндіріске бір нәрсені негізге салу мүмкін емес. Химик міндетті түрде биологпен, физикпен, медикпен, фармакологпен бірігіп жұмыс істей отыра ғана белгілі бір өндіріске енетін нәтижеге қол жеткізе алады. Бұл жерде біздің жобамыз, біз Қазақстан негізгі координаторы португалдықтар болып табылады. Біз Қазақстанда мен жетекшісі болып табыламын. Бельгия елі бар, Нидерланды бар, Ресей бар, Украина, Беларусь елінің ғалымдары барлығымыз бірігіп, әр саланың ғалымдары соңғы нәтижеміз Альцгеймер және Паркинсон қазіргі таңда егіп жоқ қой, соларға қарсы дәріні ойлап табу. Қазір соны бастадық, қазір зерттеулеріміз жүріп жатыр. Оның барлығы тәуелсіздіктің арқасында қол жеткізген дүниелер деп айта аламын. Бірақ енді әттеген айы болады. Енді бізде енді жаңа тәй-тәй басып келе жатқан еліміз ғой. Оның да біздің ғылым туралы саясатында өзінің кемшіліктері болды. Өйткені жаңағы базалық қаржыландыру деген барды. Ғылыми зерттеу институты базалық қаржыландыруға институттың директоры, оның орынбасары, бухгалтерлер және техникалық қызметкерлер содан жалақы алады үздіксіз. Ал ғалымдары конкурстың негізінде гранттық немесе бағдарламалы нысаналы қаржыландырумен конкурстан өтіп бар болады. Ал егер ол конкурстан өтпей қалса, ол ақшасыз қалады да жұмыссыздардың қатарына қосылады. Келесі жоба өтем дегенше 3 жыл уақыт өтеді. 3 жыл бойы ғалымдар жұмыссыз жүреді. Нонсенс.
ал ол ғылыми зерттеу институттарында басқа соларға қызмет ететін қызметкерлер үздіксіз жалақы алып отырады. Сондай жағдай болды да. Енді бірақ осы өткен жылдан бастап міне жаңа министр берді. Мемлекетке өткізу керек қой. Шешімі сол. Білім және ғылым министрі жас жігіт келіп көптеген өзгерістер енгізіп жатыр. Мысалға бұрын ғалымдар өзінің конкурстарын 3 жылда бірақ рет өткізіп, 3 жыл жұмыссыз отыратын болса, қазір жылда өткізуге мүмкіндік туды. Және бұрынғы ғылым туралы заңда, мысалға біз жобаларымызды ұсынған кезде эксперттің, әр эксперттің өзінің субъективті ойы болады. Мысалға мен жеке ұнатпауы мүмкін. Болмаса, біздің жазып отқан еңбекке өзінің субъективті ойы болуы мүмкін де, теріс баға қойып жібереді. Терс баға қойып жібереді де, біздің қаншама жетістігімізді біз оған дәлелдей алмаймыз. Апелляция деген жоқтығын. Сөйтеді де, біз жобасыз қалып қоямыз, 3 жыл отырамыз. Енді қазір осы еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев мынау қыркүйек айында жасаған өзінің халыққа жолдауында мынау ғылыми зерттеулерді қаржыландыруда конкурсқа ғалымдар өзінің еңбегін берген кезде егер экспертиза, ұлттық ғылыми техникалық экспертиза бар, олар терс баға берсе, оның қайттан өзінің жұмысын қорғауына апелляция беруіне мүмкіндік туғызып отыр. Бұның барлығы да әрі қарай алдағы уақытта біздің ғылымның алдыға дамуына өзінің үлесін қосады. Тағы да бір нәрсе, мысалға Қазақстанда осы кешеге дейін ғылымды қаржыландыру ішкі жалпы өнімнің 0,1% шамасында ғана болды. Кез келген дамыған елді қарайтын болсақ, ғылым жаңа айттым ғой сөзімнің басында экономиканың қозғаушы күші деп. Америка құрама штаттары болсын, Жапония, Оңтүстік Корея, Европа, Батыс Европа елдері, тағы да басқаларға қарайтын болсақ, олардың ғылымға бөлетін қаржысы ішкі жалпы өнімнің 4-5%-ына дейін құрайды. Ал солар ғылымға сондай қаржы бөлген кезде, бізде оларда міндетті түрде алдыңғы қатарда жетістіктері бар. Бүкіл техника сол жақтан шығып жатыр. Енді оны да біздің қазір еліміздің президенті қозғап, қазіргі таңда 2025 жылға дейін сатылап, бізде ғылымды қаржыландыру 1%-ға жеткіземіз деген сөз бар. Өзінің ұсыныс бар. Ол нәрсе міндетті түрде алға қарай ғылымның дамуын алып келеді. Бірақ көзді жұмып алып қаржыландыру беру керек деген сөз емес, ғалым да соған сәйкес болу керек. Мен енді нажақты айта беріп, біз өзімізде қандай соған лайықпыз ба деген сөзге келетін болсақ, ол ғалымның лайықтылығы, жаңа мен айтқан Web of Science және Scopus базаларында өзінің ғылыми еңбегін жариялай алу. Оны көптеген ғалымдар жариялай алмайды. Ал енді қазіргі талапқа сәйкес көбісі қимылдап, соған енді қаржысыз қалып жатыр ғой. Соған қол жеткізу үшін соған ғылыми зерттеулерін жеткізіп, әлемдік деңгейге жеткізіп жатыр. Демек, бұл тенденция әрі қарай жалғасатын болса, біздің еліміздің ғылымы дамып, ол міндетті түрде әрі қарай біздің экономикамыздың бұлға жұмыс істеуі сөзсіз. Сонда Нұрекен, жаңа заң сұрақ деп ойлаймын осы жерде. Жаңа 50 мың ғалымнан 20 мыңға дейін азайып қалдық дегенде, дәл осындай жағдайлар жасалатын болса алдағы уақытта, қазіргі күні ғалымдар саны артты ма? Енді осы 30 жылдың көлемінде арту бар ма? Қозғалыс бар ма? Қазір енді жаңа айтайын, PhD докторантураға грантты көбейтіп жатыр. Демек көбейтіп жатса, оларға қойылатын талап та күшейтілді. Мүмкіндік жасалып жатыр, иә? Иә, мүмкіндік жасалып жатыр, бірақ талап та бар. Сол талапқа сай келмей жатқан адамдарымыз да бар. Талап мықты болған сайын бәсекелестік те мықты болады. Ол жақсылар алдағы уақытта өседі. Қазірге дейін бір қалыпта тұрмыз. Бірақ қазіргі талаптарға қарап отырып, анализ жасап отырамыз. Сол нәрсе болатын болса, міндетті түрде жақын арада бізде ғалымдардың санының өсетіні сөзсіз. Кезінде азайып кетуінің сөзі, негізі ол жаратылысы бар ғой адамның, табиғи қартаю деген бар. А оның орнына келіп жатқан жастар жоқ, өйткені ғылым да нан жоқ дейді де, жастар бармайтын тұғын. А қазір PhD докторанттарға берілетін стипендия ғалымның жалақысымен бірдей. Демек, жаңағы бітіргеннен кейін осы 42 айынан бастап ғалымдардың жалақысын да көбейтті. Бәсекеге қабілетті. Бұл көбейткеннің өзі әрі қарай ғылымға жастардың тартылады деген сөзді болып табылады. Сөйтті. Сонда мына ғалымның атағы бар ғой, доктор наук, кандидат наук, оларға ештеңе төленбей ме? Төленеді. Ғылым кандидатына ең төменгі айлық мөлшерінде төленеді. Қазір 42 мың, 43 мыңның шамасында ғой. Жалақысынан бөлек қосымша үстеме ақы. Ал ғылым докторына сол 2 төменгі айлық қосылады. Өзінің істеп жүрген қызметінің айлығынан бөлек. Егер ол
ғылыми мекемеде істесе, немесе жоғары оқу орында жұмыс атқаратын болса. Енді ортамызда Сымбат өзің отырсын, Сымбат ханым. Жалпы Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының бірінші кезеңін жеңімпазсың. Бұл енді біз үшін мақтаныш. Енді қарапайым ғана нәзік қыз болып көрінгенмен, бір басында бірнеше жұмыс атқарып жүрген азаматша ретінде өзім жеке танимын, білемін. Соның бір қатары осы психология саласында, онан қалды жаңа фильм деп жатсыз ғой, мультфильм дайындаған осы қыз қасыңызда отырған мультфильм дайындаған. Енді жалпы енді мультфильмге бөлек тоқтармыз. Жалпы 100 жаңа есім жобасы өзіңе несімен ерекшеленді, саған қандай мүмкіндіктерге жол ашты, тоқталып өтсең? Я бағанан бері жақсы әңгімелерді естіп жатырмын. Ата-бабамыздың бізге сыйлаған тәуелсіздігі, одан кейін осы аға ұрпақтың сіздердің бізге сыйлаған мүмкіндіктеріңіз деп білемін. Қазір біздің алып жатқан мүмкіндігіміз. Жүз жаңа есіммен жобасына келетін болсақ, бұл да бір қарапайым еңбектеніп жүрген азаматтардың еңбегін бағалаған, жалпы еңбек арқылы үлкен жетістікке жетуге болатын дәлелдеген жоба деп айтатын едім. Бұған кірген әрбір азамат жай ғана өздерінің жұмыстарын жасап жүрген азаматтар болатын. Жалпы өмірімді үлкен өзгеріс енгізген жоба деп айтсам болады, өмірімді өзгерткен жоба десем болады. Себебі жұмыс бағытының дұрыстығын анықтап берген сияқты, көп дүниелердің қадірін түсіне бастаған сияқтымын. Өмір жолымдағы бағытыма басқаша көзқараспен қарай бастаған сияқты болдым. Сондықтан бұл жобаның елге беретінін де көп деп ойлаймын. Себебі осы жобадан кейін әрі қарай осы салада әрі қарай даму керек екенмін. Осы салада елдің өзімнің ғана емес, елдің де дамуына өзімнің үлесімді қоса алады екенмін деп жұмыс жасап келемін қазірде де. Енді жалпы тәуелсіз елдің біз енді ұрпағымыз деп толыққанды айтуға болады, өзіңді, мені. Жалпы осы тәуелсіз елдің ұрпағы ретінде бір еркін ойлы жастар өсіп келе жатыр қазір, расымен. Сосын оның бір жағы әмбебап жастар. Тек қана бір саланың құлағын ұстамаған, жалпы бір салада жүріп жан жақтылық. Оны осы тұрғыда жаңа Бақыт пайғамыз да жақсы айтты ғой, біздің өзіміздің ұрпақты тәрбиелейтін дүниелер экранымызда көрсетілу керек тәуелсіз елдің деп. Ол расымен құптайтын дүние. Осы тұрғыда өзің жаңа екінші қырында айтып өттіңіз, мультфильм салу. Мультфильм, мультипликация жалпы осы психологиялық тұрғыда дайындадың. Алдағы уақытта енді бұл неғып тоқтап қалды әзірге бұл жұмысың? Әлі жалғасын тауып жатыр ма? Жоқ, бұл тоқтаған жоқ. Жаңа ғылым туралы да әңгіме болып жатыр. Қазір мен де ғылыммен айналысып келемін. Докторантурада да білім аламын, 3-ші курста. Осы жақта да негізгі тақырыбым осы мультипликацияның баланың танымдық процестеріне әсері тақырыбын алып отырмын. Енді мультфильм болған дейін тек хоббиім болса, қазіргі таңда осы зерттеу жұмысыма айналды. Негізгі кәсібіңе айналдырайын. Иә, негізгі зерттеу тақырыбыма айналып отыр. Жалпы мультфильмнің баланың санасында атқаратын рөлі үлкен өте. Ол бала тәрбиесінде болсын. Жалпы қазіргі таңда өкінішке орай қазақ тілінде анимациялық контенттер өте аз. Балаларымыздың көбісі ата-ана емес, осы телеарна, интернет тәрбиелеп жатқан заманда өмір сүріп жатырмыз. Сондықтан қазір көп отбасыларда қарайтын болсақ та, отбасында ата-аналар қазақ тілді болса да, балалардың тілі орысша шығып жатқанын да байқаймыз, немесе тілдері кеш шығып жатқанын байқаймыз. Бұның барлығы осы балаларымыздың көретін мультфильмдермен тікелей байланысты. Сондықтан қазақ тілді контенттерді көбейту, балаларға арналған контенттерді көбейту бұл маңызды деп айтатын едім. Бұл қазірден бастап осындай кішкентай проблеманы кезінен қолға алсақ, әрі қарай шешіміміз жақсы болатын еді. Ал енді осы кішкентай проблеманың кезінде жіберіп алсатын болсақ, үлкен бұл тіліміздің жоғалуына болашақта деген проблемаларға мысалы алып келуі мүмкін. Балалардың тілінің кеш шығып жатыр деп жатырмыз, ол да осымен байланысты. Себебі шыны керек үйде ата-аналар көбінесе балалармен сөйлесе бермейді, телефондарын беріп қояды. Сол арқылы бала ешкіммен тікелей қарым қатынасқа түспейді ғой. Тек отырады, иә. Сондықтан тілі дамымайды баланың. Бұл да тікелей осымен байланысты. Сондықтан қазақ тілді контенттерді шығару, оларды дамыту, оның ішінде баланың тәрбиесіне ақыл ойын әсер ететін анимациялық мультфильмдер шығаратын болсақ, осы саланы дамытатын болсақ, болашақ ұрпағымызға үлкен бір дамуына үлкен септігін тигізеді деп ойлаймын. Түсінікті. Айналайын, мен осы ток-шоуға қатысып отырған қасымдағы әріптестеріме бір ақ ауыз айтқым келіп тұр. Театрға барып тұрасыздар ма? Алмай барамыз. Әрине барамыз. Мені айтқымға 100% сенем. 100% сенем. Ауылға барған кезде театр барса,
Азия бүкіл жағдайын жасап, барған өнер адамдарына да, клубтың ішінде де барлық жағдай жасалған. Атапленесі, оның ана әрістерін кейініп шешінші бәрі бар. Сондықтан, мен жаңа өзім сөйлігінде де айттым ғой. Негізі, болашақ ұрпақ тәрбиелеу үшін, жаңа кім Сымбат жақсы айтып отыр. Ана баланың тілі шықпауы да, ана бір бәле болды ана. Екі жасар, үш жасар бала столдың астына отырып алып, соткімен ойнап отырады. А оларды тәрбиелеу үшін бізде қазір балаларға арналған спектакльдер көп. Қоршақ театры бар. Соларға әкеліп нетсе, мүмкін баланың ой өзгеше болады. Тәрбиеде өзгеше болады. Сондықтан мен ойлар едім ата-аналардан, өтінішім. Балаларды сол соткімен тәрбиелегеннен көрі театрға тарту керек. Сосын Сымбат жаңа жақсы айтып отыр. Баланы өзінің ана тілін ұмытпас үшін, ана тілінде қазақ тілін ұмытпас үшін жаңағыдай тәрбие жақсы болу керек. Ол жалғыз ата-анаға, жалғыз мектепке байланысты емес. Кейде біз ата-аналарды мектеп мұғалімдерін кінәлай береміз осы. Негізі ата-ананың өзінен ең басты тәрбие. Ата-ана жақсы тәрбие беру керек. Сосын әлемдік деңгейде де мультфильмдердің мәні, мағынасы өзгеріп кетті ғой. Өзгеріп келеді қазір. Балаларға арнап шығарады, бірақ оның астарында көп нәрсе жатыр. Көздің қабылдайтын нәрсесі де дұрыс емес. Қарап отырып жүрекпен қабылдайтын де нәрсе дұрыс емес. Бәрлігі теріс. Дұрыс. Сондықтан өзіміздің ұлттық мультипликацияны дамыту енді ол үлкен мәселе. Енді алдағы уақытта осы тәуелсіз еліміздің үлкен бір көтерілетін жоспарлы түрдегі мәселесі болу керек деп ойлаймын енді алдағы уақытта. Осы ұлттық нақыштағы ұлттық бабаларымыздың, батырларымыздың өміріне сыр шертетін осы мультфильмдер балаларымызға ұсынылып отырса, өрмекші адамнан гөрі өзіміздің батырларымызды көрген әдетіміз. Мұзбалақ деген мультфильм мысалға өте тамаша. Енді бізге берілген уақыттың өзі тікелей эфир болғандықтан шамалы шектеудеміз жаңағы айтқандай, бірақ дей тұрғанмен осы соңына қарай қазір тамаша ән жолдайтын боламыз тәуелсіздікке арнай. Бірақ Айткүл апай, өзіңіз мына зергер сөздің маманы ретінде, әріптес ретінде осы елге өзіңіз тәуелсіздік мерекесіне орай лебізіңізді тыңдап, және осы тәуелсіз елге өзіңіздің ыстық тілегіңізді жолдасаңыз, сонымен ортаға әншілерімізді шақырғанбыз, ән жолдасақ деп отырмыз. Енді тәуелсіздік деген өте тәтті сөз ғой. Қай заманда болмасын, бабалардың арманы, бабаларымыздың жетпей, қолы жетпеген арманы. Кезінде Ресей империясының бодандығында болды. Оның арасында жоңғарменен шабысты. Одан бергі уақытта советтік, енді ол заман өте жаман болды деп айтпаймыз жаңағы, қызыл қырғындар болмаса. Дегенмен де енді біздің тәуелсіздігіміз ол бүкіл бабаларымыздың армандап кеткен осы ұлы мезгіліне біз ие болып отырмыз ғой. Сондықтан мына тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы бұл осы бізден кейін ұрпаққа үлкен бір салмақ болады, арқасына жүк болады, әрі қарай өткен алып кететін сол келер ұрпақ. Қазіргі уақытта сіздер әрі қарай алып кететін. Сондықтан тәуелсіздігіміз мың жылдық болсын деген тілек айтқым келеді. Жалпы мына жастар біз болайық алдыңғы, қазір алдыңғы буын болып қалған шығармыз әлі. Біздер болып, жастар болып осы тәуелсіздігіміздің мәңгілік болуына жұмыс жасауымыз керек. Осы 30 жылдың ішінде кеткен қателіктер бола ма, соны орнына келтіруіміз керек. 30 жылдың ішінде қол жетпеген нәрселерге білімменен, ғылымменен жетуіміз керек. Бос сөзді қою керек. Ең бастысы жастардың білімі, құр даурықпа, ұрандатқан бос сөзді қойып, іске кірісуіміз керек қой. Сондықтан енді барлықтарыңызды тәуелсіздігіміздің, ұлы тәуелсіздігімізбенен құттықтаймын. Мәңгілік болсын тәуелсіздігіміз. Мәңгілік деген енді былай абсолютті мағына ғой. Дегенмен де осы тәуелсіздігіміз мәңгілік болсын, қазағымыз жасай берсін. Осы үлкен алып дүниеде қазақтың өзінің орны болсын. Бәрекелді. Барлықтарыңызға осы бүгінгі 30 жылдың ой толғауы тақырыбымызға өмірдің өзіне атпасын бұрып уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет айтамын, алғысымды білдіремін. Барлығымызға
қасиеттерлі ұғым тәуелсіздік баянды болсын, ғұмырлы болсын, еңбектеріңізге жеміс тілеймін. Дәл қазір енді бүгінгі кешімізді, бүгінгі бағдарламамызды тамаша әнмен түйіндесек деген ниетіміз бар. Елімізге танымал облысымыздың мақтанышы АДС тобын ортамызға шақырайық. Келіңіздер жігіттер, бүгін тәуелсіздікке тарту. Жасай бер жаса мәңгі тәуелсіз азат. Жалғасқан дәстүр сақтан, қыздары бас құртаққан, ұлдары қасқыр соққан мен қазақ. Бахадыр бабаларым тағын сақтаған, ақеділ аналарым арын сатпаған. Дастаным мол мұрам бар, қобызым домбырам бар, қазағым сен деп айтамын. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шырқалары бір сен үшін айтылады бұл сәрім. Алға қазақ, қырандай самға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағы. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шырқалары бір сен үшін айтылады бұл сәрім. Алға қазақ, қырандай самға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағы. Айзастаған намысты қазақ, жер түгіліз қалдырған қарышқа ғажап. Бауаны таудай тарлан, батыры жауғай тарған, ақыны дауғай тарған мен қазақ. Құндызай ұлан байта қолпырған жерім, бұлбұлдай сал серісін тудырған елім. Мыңырған төрт түлігі, бұзылмас тек тілігі, әйде кел алаш ұраны. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шырқалары бір сен үшін айтылады бұл сәрім. Алға қазақ, қырандай самға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағы. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шырқалары бір сен үшін айтылады бұл сәрім. Алға қазақ, қырандай самға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағы. Есе бермеген қазақ, ердіңнен еткесе де өлмеген қазақ. Рухымнан тоң алмаймын, жер шары жоқ болғанша, мен мәңгі жоқ алмаймын мен қазақ. Қияқты сұңқар салған аңға қашқанда, тұяқты тұлпар мінген жауға шапқанда. Әр уақытта айбарым бар, ұраным байрағым бар, қазағым сен деп айтамын. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шырқалары бір сен үшін айтылады бұл сәрім. Алға қазақ, қырандай самға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағы. Жасай бер қазағым, жаса мәңгі отаным. Шырқалары бір сен үшін айтылады бұл сәрім. Алға қазақ, қырандай самға қазақ. Жайнашы жасай берші жаса қазағы.